Кеңгеуін жазу керек екен, екі функция беріп қойған. Енді екі функцияға да жанама болатұғын түзудің кеңдеуін анықтау керек деген сөз. Екі функцияға да жанама болу үшін бір ғана ортақ нүктесі бар. Демек, екі функция мен де бір ғана шешімі бар деген сөз. Бір ғана қиылысу нүктесі бар, жанасу нүктесі. Ол деген сөз x квадрат минус 5x қосамыз 6 тең болады. Түзудің енді жалпы теңдеуін білеміз. Y тең kx қосылған v деген осындай. Осы менен тең болады деген сөз. Kx қосылған v. Не? Бірінші жағдай. Дәл сол сияқты мынау да сондай болады. Мынауыңыз бізде x квадрат қосылған x қосылған 1 тең болады. Бұл да жаңағы kx қосылған v-ға тең болады. Екеуі. Сонда бұлардың бір-бір ғана қиылысу, жанасу нүктесі болады деген сөз. Ал енді бізде мынаны бәрін бері қарай өткізіп жинақтаған кезде бізде x квадрат минус 5x плюс 6 мына жақта минус kx минус v тең 0 болды ғой. Енді осыныңыз дискриминантын тапқан кезде бір ғана шешім болу үшін бұл квадратты теңдеуге келіп тұр жалпы. Бір ғана шешім болу үшін дискриминант 0-ге тең болуы керек деген сөз. Онда біз анықтайық дискриминантты алдымен. Сол күйге жеткізейік. Сонда x квадрат мына жақтан минус дейік та жақшаның ішінде 5 мінде плюс k x жалпы түрге келтіріп аламыз. Сонда қосылған 6 минус v тең 0 деген сөз. Енді дискриминантты бірінші d 1 деп қояйын. D 1-іңіз бізде мынаның квадраты, мынау енді v-ның орнында тұр. Мынаның квадрат деген сөз 25 плюс 10 k плюс k квадрат. Содан кейін минус 4 a-ның орнында 1 бар. S-ның орнында мынау бар бізде. 6 минус v бар. Бұл тең болу керек 0-ге дейді. 0 болу керек те, сонда бір ғана түбірі болады бізде. Реттесек, k квадрат қосылған 10k, мынадан 24 минус пен шығады екен, мына менен 1 болып кетеді. Мына жерде минус пен минус 4 v болады. 4 v плюс 1. Бұл болу керек 0-ге тең. Бұл бірінші функциямыз бойынша. Енді екінші функциямыз бойынша реттейтін болсақ, мына жаққа x квадрат плюс дейік та, мына коэффициенті 1, мына бері қарай минус k болып өтеді. X бері қарай мына 1 минус v болады. Тең. Енді осы жерден дискриминантын жазайық. Бұны d 2 деп қояйын. Бұл бізде мынаның квадраты. Ол деген сөз 1 минус 2k плюс k квадрат минус 4 a сының орнында жаңағы 1 минус бұны жазып қоясыз. Сонымен дұрыстап реттейтін болсақ, бұл жерден d 2-ңіз не болады дегенде k квадрат минус 2k. Так, мына жерде минус 4-ке 1-ді көбейтсеңіз тағы да минус 4, мына 1 менен минус 3 болады. Мына минус пен минус көбейтіліп плюс 4v минус 3 тең 0 болу керек деген сөз. Енді бірінші және екінші дискриминанттарды теңестіру арқылы біз не табамыз? Екеуін теңестіре салайық. Дәл осы кезден бізден пайда болады. Келесі мынандай бір k мен k кетіп қалады. Енді 4v менен 4v кетеді. Сонда 10k мына жақта минус 2k бері қарай өткенде 10k плюс 2k болып өтеді. Тең. Мына жақта бізде минус 3. Мына 1-ді апарамыз. Минус 3 минус 1 болады. Сонымен бізде 12 k'ыңыз тең болады минус 4-ге. Бұдан шығады k тең минус 3-тен 1 деген сөз. Енді k'ны анықтап алдық. Ары қарай бізге оңайырақ болатұғын жерге келдік деуге болады. Кез келген біреусінің орнына қояйық. Қайсының орнына қойған ыңғайлы болады. Енді тауып алған k'ны мына жердегі теңдеудің орнына қояйық тағы. Біз v-ны тауып алайық. Ол теңдеу бізде жалпы k квадрат минус 2k плюс 4v минус 3 тең 0 деген теңдеу екен.
Oruna koyatın bolsak, minus 3'ten 1'den kvadratı azaytılgan 2 köbütülgön minus 3'ten 1 kosulgan 4 2 azaytılgan 3 тең 0. Şimdi buna 9'dan 1. Tak minus ve minus plus bakı da 3'ten 2. Tak buna jeldiğimizde kosamız 4 2 тең 3 tepinde koyduk bireyim. Tak buna jelden mınan da 9'a geltiri üçün 3'ü köbütüğümüz 6 bulat. 6'ını 1'e olsamız sonra 9'dan 7 buladı. 9'dan 7 cazı salayın. 4 2 тең 3. Budan 4 2 тең 3 azaytılgan 9'dan 7. Yani o 2 bütün 3 9'a 9'dan 9 azaytılgan 9'dan 7 değil. Sonda bizde 4 va degenin özü da 9'dan azaytılgan dedi 2 bütün 9'dan 2 de kalarken 2 bütün 9'dan 2 olarken. Tak naja kapat tuşları çizeyim. Onda yoksa va'nın özü teng boladı. Mınanı 9'dan bizde kança boladı? 18 20 koy ya. 20 bölüngen 4 degen söz o köbeytilgen 4'ten 1 degen söz. Köbeytilgen 4'ten 1. Mana 2 o kıskarladı. Sonra minde 9'dan 5 çıkardı degen. Şimdi biz bärin taptık mı dedik. K'nı taptık, V'nı taptık. Tüzüdün özünün tengdeyin jaza salu gana kaldı. Onda bolsa mana yerge jazıp jazıp koy. Bizde K teng minus 3'ten 1. Bir tane va teng 9'dan 5. Onda bolsa y teng minus 3'ten 1 x 9'dan 5 degen surap oturgan tüzüdün formulasını anıktap çıktık. Şimdi bu boyunca mana jerge endi grafigin berip koy. Mana o jasıl men sızılgan tüzüdün tengdeyi o bizdin izdep oturganımız. Cevabı da solay eken.